Модемді компьютерге қосқаннан кейін орнату файлдарының ашылуын күтеміз. Кейін орнату шебері ашылады. Қажетті тілді таңдап, келесі батырмасын басу керек. Лицензиялық келісіммен танысып, оны қабылдаймыз. Теле2 Connect орнату бағдарламасы іске қосылады. Орнатылудың аяқталуын күтеміз. Орнату шеберінің жұмысын аяқтау үшін аяқтау батырмасын басу керек. Кейін Теле2 Connect бағдарламасының толық ашылуын күтіп, келесі бөлімдерге кіреміз. Баптамалар, конфигурация, профильдер, Теле2 профилін таңдап, өзгерту батырмасын басу қажет. Кейін қосылулар бөліміндегі барлық орнатылған белгілерді алып, тек мобайл интернет бөлімінде ғана белгі қалдырамыз. APN бөліміне кіріп, интернет.теле2.kz орнатып, ОК, ОК батырмасын басамыз. Ғаламторға қосылу үшін қосылу батырмасын басқанда дербес компьютердің желіде тіркелуі жүзеге асады. Кейін ғаламторға шығуға болады.